Ақтөбе еліміздің батысындағы тірек өңірі. Мұнда бір ғана сала емес, әр тарап жан-жақты дамып келеді. Әсіресе облыс әкімі қызметіне оңдасын Оразалин кіріскелі, әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіші еселенді. Инвесторлардың ағын артып, әлеуметтік салада біріге жобалар іске асты. Әлемді жайлаған індет кезінде де бәрі жұмыла жұмыс істеп, билік пен халық арасы жақындай түсті. Әлеуметтік көмекпен қатар қарапайым азаматтардың кәсіп ашып, іс бастауына жол ашылды. Көп балалы аналар да бизнестің тұтқасын ұстап, бала шағасын ешкімнен кендетпеді. Шынын айтқанда, көп балалы аналардың басым бөлігі банктен несие алып, уақытылы төлей алмаған. Тұрғын үй кезегіне де тұра алмады. Соған сәйкес, өңір басшысы демеушілер есебінен несиенің алғашқы жарнасын төлеп беруді бастады. Сөйтіп, көптеген отбасы мәселесі жеңілдеді. Қала аумағы күн сайын өсіп, көшіп келушілердің саны артуымен байланысты, тұрғын үйге сұраныс та көбейіп келеді. Осы бағытта көп балалы әлеуметтік аз қамтылған отбасыларына берілетін арендалық үйлердің саны артты. Мәселені шешудің тағы бір жолы дайын үйлерді сатып алу. Үкімет тарапынан шешу жұмыстары қаралып жатыр. Соңғы 3 жылда облыста құрылыс қарқын артып, жыл сайын кемінде 1 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Өткен жылы 1,2 миллион шаршы метр тұрғын үй іске қосылды. Бұл 5 жыл бұрынғы көрсеткіштен 2 есе көп және барлық уақыттағы ең жоғарғы көрсеткіш. Биыл да 1,3 миллион шаршы метр тұрғын үйді іске қосу жоспарланды. 5 айдың өзінде 300 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Мұндай қарқынды құрылысты көпшілік көзбен көріп отыр. Енді инвестициялық жобалар мен мемлекеттік бағдарламалардың ұтқыр шешімі мен мол табыстың жолына тоқталайық. Ақтөбеде мұнай-газ саласы ғана емес, тау-кен, металлургия да жақсы дамып келеді. Өндіріс жұмысы тұрақты. Бұл тұрақтылық дамудың діңгегіне айналған. Соңғы жылдардағы өсім ауыз толтырып айтарлықтай мол. Бүгінде көлемі 1,19 триллион теңгеден 2,13 триллион теңгеге дейін өсіп отыр. Яғни өнеркәсіптің жалпы құрылымындағы өңдеу саласының үлесі 31,13%-дан 36,18%-ға дейін ұлғайды. Иә, инвесторлар тұрақты мекенге келеді. Ақтөбе транзитінің әлеуетін алар болсақ, Батыс Қытай, Батыс Еуропа дәлізінің өзі көп жайттан хабардар етеді. Нақты сандарға сүйенсек, облыста соңғы 3 жылда 341,7 миллиард теңгеге 70 жоба іске асырылып, 3 мыңнан астам жаңа жұмыс орны құрылды. Бұл облыс экономикасына 2 триллион теңгеден астам инвестиция тартылып, үлкен серпіліс әкелді. Биыл тағы 950 миллиард теңгеден астам инвестиция тарту және құны 90,15 миллиард теңгеге 30 инвестициялық нысанды іске қосу жоспарланды. Жобалар іске асырылған соң мыңнан астам жұмыс орны құрылады. Ақтөбе үздік. Өңірде шағын және орта бизнесті қолдау өзге өңірлерге қарағанда көш ілгері. Нәтижесінде елімізде көш бастап тұр. Мемлекеттік қолдаудың арқасында белсенділер бизнеске ұмтылғандар да артқан. Атап айтсақ, 2021 жылы шағын және орта бизнес саласында 5,10-5 мыңнан астам жоба қолдау тапты. Бұл 2020 жылға қарағанда 2 есе көп. Өткен жылы бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасын іске асыруға 10,13 миллиард теңге бөлінді. Сонымен қатар биыл шағын және орта бизнестің өңір экономикасындағы үлесін 22,13%-ға дейін, жұмыс істеп тұрған субъектілердің саны 71,1 мың бірлікке дейін ұлғайту көзделіп отыр. Бұл үшін 12 миллиард теңге қаржыға 3 мыңнан астам жобаны қолдау жоспарланды. Ақтөбе облысының әкімі Оңдасын Оразалин ел арасында даланы малға, қаланы жанға толтыру мақсатын жиі айтты. Бүгінде нақты жоспар мен қарымды қадам алға қойған міндеттің орындалуына жол ашты. Облыста мал басы артып келеді. Шаруаларға бағытталған мемлекеттің қолдауы үлкен дем берді. Мәселен, 2020-2021 жылдары өңіріміз республикада алғашқылардың бірі болып, жергілікті бюджеттен жем-шөпке 12,7 миллиард теңге бөлді. Осындай жұмыстардың нәтижесінде ірі қара мал басы 19,2%, ұсақ мал 8,3%, жылқы 52,7%-ға дейін өсті. Мұнан басқа, соңғы 2 жылда ауыл шаруашылығы техникасын жаңартуға 7,12 миллиард теңге субсидия бөлінді. Бұл ретте техниканы сатып алуға субсидия республикалық бюджеттен 25% және жергілікті бюджеттен қосымша 10% бөлінді. Нәтижесінде 3 жыл бұрынғыға қарағанда 3 есе көп ауыл шаруашылығы техникасы сатып алынды. Ақтөбе, Сазды, Қарғалы су қоймаларында бірнеше жыл бойы су тапшылығы болған. Бүгінде қабылданған шаралардың арқасында су қоймаларында жобалық көлемнің 85% жинақталды. Мұндай жұмыстар әлі күнге дейін жалғасын табады.
Ақтөбеде көгілдір отын жеткізу көрсеткіші жоғары. Тұрғындар таза жер асты суын пайдаланып отыр. Бұл сөзімізге дәлел келтірелік. 2019 жылдан бастап бүгінге дейін 29 мың адам тұратын 46 ауыл газдандырылды. Халықты қамту 90.15%-дан 92.18%-ға дейін ұлғайды. Атап айтсақ, 2019 жылы 17, 2020 жылы 13 ауыл, 2021 жылы 16 ауылға көгілдір отын қосылды. Биыл 8.16 мың адам тұратын 12 ауылды газдандыру жоспарланып отыр. Облыс тұрғындарын ауыз сумен қамту жұмысына келсек, ауқымды жобалар іске асты. 2019-2021 жылдар аралығында 13 мың халқы бар 26 ауыл қамтамасыз етілді. Яғни халықты қамту 95.13%-дан 97.12%-ға дейін ұлғайды. Атап айтсақ, 2019 жылы 4, 2020 жылы 12, 2021 жылы 10 ауылға ауыз су құбыры тартылды. Биылғы жылға 5.13 мың халқы бар 11 ауылды орталық сумен қамтамасыз ету жоспарланды. Сондай-ақ 24 ауылда су тазартатын блокты модуль орнатылады. 2023 жылы барлық елді мекен ауыз сумен қамтылады. Ақтөбе облысының өңіраралық байланыстарын нығайтуда автомобиль жолдарын жаңғырту үлкен маңызға ие. Бұл ретте соңғы жылдары ауқымды жобалар жүзеге асты. 2011-2018 жылдары, яғни 8 жыл ішінде жолдарды жөндеуге 36 миллиард теңгеге жуық қаражат жұмсалып, жергілікті жолдардың жақсы жағдайдағы үлесі 11% артса, соңғы 3 жылда 36.7 миллиард теңге қаржы бөлініп, жақсы жағдайдағы жолдар үлесін 13.7%-ға ұлғайтылды. Бұл мәселе үкіметтің қолдауымен республикалық бюджеттен бөлінген қаражаттың арқасында. Оған қоса, дәл сондай көлемде паритеттік негізде жергілікті бюджеттен қаражат бөлінді. Ал биыл барлық кезеңмен салыстырғандағы ең ауқымды қаржа 34.5 миллиард теңге қарастырылды. Оның ішінде 20.6 миллиард теңгеге жуығы жергілікті жолдарды жөндеуге, ал 13.9 миллиард теңгесі көшелерді жөндеуге жұмсалады. Жалпы осының арқасында 583 шақырымнан астам жолдарды қамту жоспарланып отыр. Сондай-ақ халықты қоғамдық көлікпен қамтуда нәтижелі жұмыстар қолға алынды. Атап айтсақ, 2021 жылы алғаш рет электронды билет жүйесі енгізілді. Халықтың әлеуметтік осал топтары қатарына жататын 7 санат үшін жеңілдетілген жол ақысы іске қосылды. Сондай-ақ соңғы 3 жылда сыйымдылығы үлкен 154 жаңа автобус сатып алынды. Ал биыл Ақтөбе қаласында 27 әлеуметтік маңызы бар маршрутты субсидиялауға 4.12 миллиард теңге бөлінді. Мұнан бөлек 10 облыс ішілік маршрутты субсидиялауға 113.13 миллион теңге қарастырылды. Ақтөбеде соңғы жылдары Ыстамбұл, Тбилиси, Нүкіс, Қазан, Баку, Дубай, Түркістан бағыттары бойынша қосымша халықаралық және облыс аралық авиа маршруттар ашылды. Сондай-ақ әуежайдың материалдық техникалық жабдықталуы жақсарды. Бұл бір қыры ғана. Елдің рухани байлығын қайта жаңғырту мақсатында Қазақтың батыр қызы Әлия Молдағұлова есімі берілді. Ақтөбенің батысы мен шығысы ұлы құрылыс алаңы. Мұнда мен мұндалаған зәулім үйлер бой көтеріп келеді. Жаңа шағын аудан жаңа мүмкіндіктер мекені. Соңғы 3 жылдың өзінде кемінде жыл сайын 1 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Мұнан басқа, облыстың 84 тұрғын алабында барлық қажетті инженерлік коммуникациялық инфрақұрылым жүргізіліп, 40.5 мың жер учаскесі қамтылды. Осы жылдар ішінде көп балалы аналар мен көп балалы отбасыларға 218 жалдамалы пәтер берілді. Халықтың денсаулығы басты назарда. Облыс әкімі Оңдасын Оразалин келгелі 25-тен астам денсаулық сақтау нысаны пайдалануға берілді. 2019 жылы құрал жабдықпен қамту 76.9%-ды құраса, нәтижелі жұмыс көрсеткіші 94.17%-ға жеткізді. Әсіресе ана мен бала денсаулығы үшін заманауи үлгіде жабдықталған перинаталды орталықтар салынды. Мұнда жаңа туған сәбилерге түрлі ауыр ота жасалып, олардың өмір сүруі үшін жоғары білікті мамандар жұмыс істейді. Сонымен бірге қазір мүгедектерге арналған оңалту орталығының құрылысы басталды. Еліміздің батыс өңіріндегі бірегей жоба іске асқанда 150 адам өз денсаулығын шыңдай алады. Сонымен бірге 100 орындық онкогематология бөлімі бой көтеріп жатыр. Білім саласына келсек, демографиялық өсімнің нәтижесінде білім ордаларына деген сұраныс өте жоғары. Бүгінге дейін 8500 орындық 32 мектеп пайдалануға берілді. Жаңа оқу жылында Есет Батыр тұрғын алабы 4-ші ықшам ауданында 900 орындық жаңа мектеп құрылысы аяқталып, қолданысқа берілді. 13 білім беру мекемесіне күрделі жөндеу жүргізілді.
Балалар жылы аясында 10 мектептің спорт алаңын жөндеу үшін 70,6 миллион теңге қаражат бөлінді. Ерте жастан тәрбиелеу моделін қалыптастыру мақсатында 23 балабақшаның статусы бөбекжай балабақшасына ауыстырылды. Биыл мамыр айынан бастап мемлекеттік балабақшаларда кішкентай бүлдіршіндерді 2 жастан қабылдау басталды. Осы жұмыс әлі де жалғасын табады. Нақтыласақ, 6783 орындық 72 мектепке дейінгі ұйым пайдалануға берілді. Сөйтіп балаларды қамту 72,2%-дан 87,4%-ға дейін артты. Өңірде бұқаралық спортты дамытуда игі бастамалар жалғасып келеді. Бұл мақсатта 140-тан астам спорт нысаны іске қосылды. Ақтөбе футбол клубының қарыздары өтелді. Клуб Премьер Лигаға оралып, бүгінде Қазақстан Премьер Лигасында көш бастап тұр. Мұнан басқа шаңғы роллер трассасының құрылысы аяқталды. Вело жүгіру жолы бар триатлон паркі пайдалануға берілді. Мұнан басқа мүгедектерге арналған оңалту орталығының құрылысы басталды. Мәдениет саласына тоқталсақ, облыс әкімі Оңдасын Оразалин келгелі 8 ауылдық клуб пайдалануға берілді. 2 мәдениет үйі қайта жаңартылды. Абат Байтақ қорымына жоғары вольтты электр беру желісі жүргізілді. Сондай-ақ Досжан Хазірет кешенін консервациялау жұмыстары жүргізілді. Мінәжат ету үйі жөнделді, қонақ үй салынды. Тарихымызды түгелдеу ісінде де ауқымды жұмыстар іске асты. Мәселен, Темір аудандағы Тасқопа 1 қорымынан біздің дәуірімізге дейінгі 4-ші ғасыр кезеңіндегі сармат көсемі алтын адамның жерленген сирек кездесетін археологиялық олжасы табылды. Облыстың киелі орындар тізіміне республикалық маңызы бар 12 ескерткіш және жергілікті маңызы бар 46 ескерткіш енгізілді. Жалпы өңірде ұлттық құндылықтарды жаңғырту, бабалар есімін насихаттауда бір қатар жобалар сәтімен жүзеге асты. Атап айтсақ, Ер едіге Ноғайлы дәуірінің жыры альбомы жарық көрді. Сондай-ақ Тахауи Ахтанов атындағы Ақтөбе облыстық драма театры ұжымы Ер едіге этнофольклорлық тарихи драмасын сахналады. Сөйтіп, Түркістан, Қызылорда, Шымкент, Алматы, Нұр-Сұлтан қаласын аралап көрермендерден сүйінші сұрады. Ақынын әкіміз деген ел бақытты дегендей аймақ басшысы жергілікті қаламгерлерге үнемі қолдау көрсетіп келеді. 2019 жылдан бері ұйымдастырылып келе жатқан әдебиет, рух, қоғам республикалық әдебиет форумы сөзіміздің нақты мысалы. 2016 жылы тоқтап қалған Ақтөбе кітапханасы жобасы қайта жалғасып 27 том жарыққа шықты. Ақтөбе кітапханасы сериясы 50 томға жетті. Сондай-ақ Ақтөбе қаласының орталығына Абай ескерткіші орнатылды. Бұл жалпы қазақ руханиятына деген үлкен құрметтің көрінісі болды. Әлемге танымал бас ақынымыздың еңбегін халық болып ұлықтау мемлекетіміздің мерейін арттырды. Ұлы ойшылдың асыл мұрасын ардақтау және жан-жақты дәріптеу баршамыздың міндетіміз деген еді салтанатты шарада облыс әкімі Оңдасын Оразалин. Мұның бәрі соңғы 3 жылдағы нәтижелі жұмыстың көрсеткіші. Облыс әкімі Оңдасын Оразалин әр ауданға ғана емес, ауылға барып халықпен жүздесті. Олардың өтініш-тілегін тыңдап, әлеуметтік-экономикалық даму жолындағы ұсынысын қолдады. Ел арасында газ, су, жол мәселесі жиі көтерілсе, облыс басшысы да осы саланы дамытуға басымдық берді. Халық пен атқарушы билік ойының тоғысуы даму жолына бастады. Ел еңсесінің көтерілгені қошеметтің биігі болса керек.